кіндігін тас пенгескен. әңгіме алаш ұлы. желсіз түнде жел шықты желді жебайдан үн деп атын тебініп қалғанда шектеп барып, жүрмей онсыз да арт жағына алаңдып, үйін асыққан бекерді қой ауынан шөп алмас момын желдекен. Қойдорының қиястығына ашуланып сауырына қамшымен көм өткенде есінен бұрын мұндай көрмеген торат шоршақта ат жөнелді. Амыр ымыртүілген шақта желдеген аттан ауып түсе жаздап ердің қасынан ұстап зорға түзелді. қия қастап сиыр байқастап жүргенде аттан қорқып әдеті бартын артынша сол әдетімен атынан шапанның етегі жалпылдай түсіп арны сабасына түскенше жетектеп жүрмек болып жаяу салпаңдады әй желдібай желдібай сенің атыңды желдібай емес мөндібай бай қойса дұрыс болар еді таң тобы отырады. Қарттың айтқан сөзінің жаны бар да мұның атын ұлы атасы желді күні туған екен. екен. зат сай емес адамдар болса соның бір осы желді кенде. Біреудің еркелеткен жалғыз ұлы болса да момындықтан кеш үйленген түп басқа тапшы ғой бұлар тау қараборша үйінде бұл бір жаққа шыққанда тілек тілеп екі көзі төрт болып бір аллаға жалбарынып жататын ауру қарт анасына тез жетуге асығуда ақ асығады ғой бірақ сол сүйекке біткен момындық кежегесінен тартат. Өмірі жүрдегі көрмегенді. Тулақтың құлағы тікірейген түрі жаман екен онанша қой торыммен қос тапқаным жақсы деп жаман тымағын қолтығына қысып жылқышыларды күйдіріп атын жетектеп кете атын қайтерсің. Бір қызығы баққан табынның шеті сетінеген емес оған да шүкір ететін апасы әйтпесе құрғызын үкімет жалғыз ұлын малды дұрыс баға алмадың деп ұстап кетсе бұлардың күні не болмақ тау қойнауындағы жалғыз сиыршыны партияның жиналысы деп бірлестік орталығына шақырып кеп жатқандар желдібайдың жұбайы әрі сауыншы әрі сиыршы малға ие болып үйде қалады немі. кіндігінен тараған үш қыздың ілікке үлкені орталықта сабақ сүйелмелі екеуі желдібай бір жақтан келгенде алдынан шығып жағасын жайлауға алдынқұын жайлуғакелішініңай күі таяған ауыр аяқ екен есіне түсіп желді атына желдікең Ол болса ғой шәркін тәтті қиялға берілген момын жігіт ақырын атын тебінді желдібай асықты екен дмқұын зәресін зәресін алды тақды. Тау ішінде жел өлі күшейген сайын желдібайдың тымағының құлағы желп желп етіп үйін асыуды. бір табын сиырды өрістен қайтарам деп айы күні толып отырған әйелі оқыс болмаса иі еосыбір қырыққа таяған ғұмырының көбі бірлестіктің сиырын бағы мен өтіп келеді жылқы деген жануардан қорқатын желдекеңнің сиырға келгенде қыры ерекше жоны күдірейген сарлықтың бесті өгіздерінің мойнын бұрап алып соққанын көрген қызыл қызылжағалылар момынның қайратына іштей сүйінсе де үкіметтің малының мойнын үзесің еппей жықсай деп доңайбат шегіп қыжыртып кететін сүзеген бұқалардың өзі желдібайдың жел жағынан жүруге қаймыққандай балақ жүндері жалпылдап алдына түсіп томпылдайтын бірлестік басшылар осы қыр басқа мал бақ қызбай қаратып қойғанды. Екі сиыр айран екі қатын ойран деп оңашада сиырды өрістен қайтарғанда масаттанатын желдібай қой соңынан ергеннен сиыр баққан қайды оңай деп ойлағанымен шын туайтында айран ішпек жартып ақша ішіп көрген жаз бойы сүтін май заводын өткірет үкіметтің сүт алу жоспарын орындаймыз деп жарға құлақтары жастыққа тимей еріндер тілім тілім болып тозып жүргендер бір қарасың үрейлі бір қарасаң күлкілі бір заманда өмір сүріп жатқан еді жемір сиыр сияқты жемір қоғам желклерінен сығып біткен қалың зімдег мағасы миына кіріп те шықпайтын бар білетіні күн деп жұрт табынатын ленин деген кісінің арқасында осы күнге жетіп сиыр бағып жүр екен ғой құлдық санасы өзіне бір кезігіп рахмет айтар ма еді депандайтн алда жалда бір бұзау шығындалар болса аямай сау өтіріңдер деп мал дәрігерлері жазып жазыпзлерін алатын қаан айы туғанша қазандар қаңсып тұратын, тұратынбұлайға ап қыстың малы қыстан шықпайды деп дігірлеп суалғаннан қалған сиырды дұрыс сауғызбай телмететін сонда да аз мұздаған жалақы үшін өкіметтің малын өз малдарындай көріп көздерден таса қылмайды Бүгінде сол табын сиыр өрістен дұрыс қайтты екен деген алаң бір жағынан кіріп бақ ақ Әңір іңір қараңғылығы қоюланған сайын жер ұзарып кеткендей мазасы қашуда есіктен кірер кірместен әкелеп етігінің қонышына жабысатын қос бәйшешегінің тәтті қылықтары бір жағынан еліктірсе көн аузы қос құлағына жетіай жайлып қос ботасын кезек кезек көтеріп қолақпандай мұрнымен ескегенде бұның әрдайым қас қабағын бағатын сұлу инабатты жан жарының наздана қараған көзқарасы жүрегін шоқтай шоқтайқарып өтеінбәрінен де бес жасқа дейін омырауын емізіп мойны мінгізіп еркелетіп өсірген ақбасты анасына өзі де өңкілдей барып бір еркелемесе көңілі көншімейтін бірлестік орталығындағы партия жиынына шақырылып үйінен әр аттанғанда іштей бір үрей жетегімен кететін қайта оралмай қалатындай ал қайтарында тау қолатындағы төрт шаршыдан аспайтын шәкене үйіні хан сарайын асыққандай алып ұшатын әнтек ұшарға қанаты жоқ шіркін бір сәт құсқа кетсем ғой деп қиялдайды құсқа үлкен қара құстан аумайғаларын қайдан білсін тау үшін қуалай соққан жел екпінімен бірге алдында үлкен бір оқиға күтіп тұрған білмей желдібай ат үстінде тепен деп келеді қос кеңірсігі көріктің аузындай бірейді. апам не болды екен бұл жақтың ауа жайдың бұлты сияқты лезімде өзгеріп сала береді қыста қонақ қонақжайлылық танытқан үйге бірнеше күн түсіл түсіп аттанатын абыздардай тау ақ көрпесімен қымтай ақ ақжорғасын тайпалта алтай көсіліп жатып алады ақ кірпігі ашылып көздің қарашығындай саңылау көрінгенше малшыларда маза жоқтасд көкөк көк аспан реңдес болғандықтан көкшағыл атанған тау қолатында екі ақ үй малшы қыстақ орналасқан тобық тоқты бақса желдібай сиыр қайратын сарлық жоның балы сарысы мол деп сайдың шарбасына, желөтіне желдібайға тастан қаша жиғызып берсе қараотты күнгейге сүйенеді деп тобы сәл ойпаңдау түсіне төбесін ақ бұйра шифрмен жапқызып қора салғызып бергізген бірлестік басшылары қыс бойы бірлі жарым уәкілдер болмаса бұларға қатынап өлі тірі екендіктерін білетін жан болмайды түйе боталағандай былғары қоржындарын теңденіп мұрт пен қастарын аққырау шалған мал дәрігері мен адамның кіші дәрігері келіп ана мен баланың денсаулықтарын көріп кетеді ортадағы қара пеште маздаған қидың жылымығыменқарқошқыл шайды сораптап отырғандарында ери аққан ақ сүңгі жүздерін шайып ит арқасы қиянға қыстау қорлықтарындай деп жылап отырғандай сезілетін оның өзінде көбінде шақырумен келеді жел өтіндегі таудағы тірлік басқасынан гөрі желдібайға көбірек ұнайды осы тірлігін ұжымаққа балап елішіне ойысуды қаперіне де алмайтын. желдібай кешіккен соң қарт енесіне ыстық шалабын ұрттатып көрпесін қымтай жапты да қарапешке толтыра қиғалап екі кішкентай сыртқа шығып кетпезді үшін есікті сыртынан бекітіп өрістен қайтпай қойған сиырларды қайтару үшін сайдың шарбасына беттеген жібек ақ жорға жүрмесе деп іштей тіленіп келеді сөйте жолдасы желдібай мен ауру қарт енесінің қамын көп жейді әсіресе төрінен көрі жуық келін болып түскелі бетіне қарап көрмеген ақбасты енесі тоңып қалар ма екен деп өрістегі зеңгі баба түлігін тезден қайтаруға барын салуда Қысқылышын қынабынан қынабынан қаншама суырған суырғанмен Көктем қызды көргенде қымсына ұялып, ашу сәл қайтқан түсет. Қабаға тауарайынан қабардар хабардар жібек іштегі нәресте үшін болсын, жылы киініп алғанды. Өйтпесіне үйдегі енесі де қоймайтын. Басын ораған екі қабат шыты сайтаған, өрлігін сай не екі қабат ананы бұсандыра бастады. Бекерде екі ағаттап жететін жеріне оғыдырет, біреу тап тастағанда жеталар емес. Іштегі шақалағынан да адаңдайды. Бұл бұлардың көп жыл күткен аңсар армандары ғой ұл болса ғойшіркн момын болса да үйдегі отағасының іштей тынып артын жалғар ат болсам деп мүжіліп жүргенін сезеді сол үшін де ауруханаға ертерек жетіп алғысы да келген оған сол қазақ анасына ғана тән қайсарлықпен қамсана шүкіршілігі ауру қарт енесінің қамымен бүлдіршіндерінің сағыныштан сарғайып қалмау үшін тәуекелге бел буғызған бақ дәрігеріне ай күн өтірік жазғызғаны да сонан еді кейін осыныс үшін өкінерін қайдан білсін ақ тер көк тер болып сиыр жатқан теріскей бетке жете берген кезде көлеңке ұзарып ашық тұрған күн де бұзылып бұрқасын басталды да кетті тер қатып қалмас үшін орау шыттарын қатайта тартып бұрқасынның жүзін айлана бұрқыштап сиырдың алдын қайтарып үлгергенше белі шым етіп толғақтың басталғанынан сыр берді Ей жаратқан өзің жәрдем бере көр деп көзінің алды буалдырланып жаратқанға жалбарынды қасқылғандай жел күші де лезімде күшейіп айнала ақ жорғаға айланып қарға адым жер көрінбей қалды жібек осы кезде барып өзінің ауруханаға ертерек кетіп қалмағанына өкінді Неге? Неге бармай ақ қой деп зарланған енемнің тілін алмады екен болжаусыз боранмен бірге болжаусыз басталған толғақ жанын мұрынның ұшына келді енді өкінгенмен Кешет. ана мұңғылық өз басының қауіп қатерінен көрі тоғыз ай он күн көтерген бір отбасының үміті ұл бол секен деп мойындарына бұршақ сап тілеген шақалақтарынан айырылып қала ма екен деп жан ұшырды. Жон -жотода қасқыр олып жатқандай ғайберен қырық шілтен ббәтим пірім қолдай көр аузыны түскен әулие әмбиелердің атын айтып бағуды жалғыздың жары құдай сасқандағы Е, мынау ен жотадағы ақ түтек ішінен бейуақыттағы бейбағанаға көмекке келер пәнде жоқ еді келді дегенде де таба қоюы екіталай бар үміті желтібайда момын болса да құдай қосқан қосағы тау табиғатына боран мен желге үйренген адам ғой келіп көмектесер деген үмітінің жібі жоқ емес ақ түтекпен арпалысқан беймезгіл шақта жүкті ананың аяғын тас қағып ұшып түсті жығылғанға жұдырық дегенде құмаралас қар жентектерін долы боран қойын қонышына толтыра Желдеген желдекең жеті түнде мұның бәрінен бейхабар торатын өзі өзі үйіне таянғанда тобық ата кезікті. қысқаша аман саулықтан кейін малын қоралап тастып, мұның үйіндегілерге хабарласып қал жағдайын білгелі келе жатқанын Әй, осы сенің ай. ауру қар анаң бар балаларың шиеттей аузы мұрынан шығып отырған жұбайың анау асықпай саспай түннің бір уағына дейін мынау қай жүріің деп зілсіз арасында оған жауап қатар желдекең бе үйінің сырты бекітулі тұрғанын көріп апама не болған деп сүріне қабына үйіне кірді бұлкеккішкесі суықтан бұйыққан қоздай қойындасып төрдегі ұйықтап жатыр еді оң жақтағы темір төсекте жатқан ауру кейуана келінім келген екен деп қуана төсектен басын жұлып алды немерелерін жұмсап қасына алдырып алған білте жалпылдап сөнуге дәс қалыпты Сексен жыл жасаған жан жүрегі жалғыз ұлын алғаш рет жек көрді. жүкті келіні түннің бір уағына дейін кешіккеніне қабағат алаңдап кәрі жүрегі бірдеңені сезіп елегізіп жатқанда есік шей ашылғанда қуаныштан жүрегі атқақтай соғып басын жұлып алған еді сөйтсе өзінің жер қозғалса да қозғала қоймайтындай жалғыз екен қой. кет жоғал де! деген үш сөз болды айтқан бәдеттегідей басын қойып, еркелемекке ұмтылған ұлын тежеп сонда ғана мән жайға қаныққандай болған желдекен "Апау, сиырдай қатынды кім жейді дейсіз келеді емес пе деп әдей қиястанып өңкілдей күлді мұнан әріге шыдамаған тобы қолындағы тобалғы сапты қамшысымен желдібайды ессіз ақмақ деп арқасынан тартып тартып жіберді қамшы есін жиғызған желдібай әйелінің жүкті есіне түсіп есікке ұмтылды далада естіре соққан боран төрт құлақты шәкене тамын шырып кете жаздап шайқап тұр көлденең қаланған ағаштардың шаласыланған сыланған желкеулеуде от қалап кет қарт жаурап қалар бірге деді ақсақал бұйыра сөйлеп қанша жатқан кім білсін сүт пісірімдей уақытта өзіне өзі келгендей болды жүрегі лобығы белі айналып, қысым басы зенгіп, көзі жатыр екен. Балам? көзі балам қарауытып жан жүрегі қан жылай құрсағын сипаған. Мәт қапыда босанып қойған екенмін деп ойлаған орай соққан құтырған жел ажал аждақасын төндіре түскен сайын ана бейбақ қайраттана түсті өне бойы ауырлап үстінен біреу таспен бастырып тастағандай орнынан қозғала алмай біраз жатты құрсақтағы әлі де болса ұясында екеніне көзі жеткен соң да аман алып қалудың қамына кірісті ішінің ширауы жиілеп бел айналып толғақ қысқан сайын ықтасын тастың қуысын іздеді желдібай кеп қалар деген есек дәмесі желге ұшып үмітінің жібі үзілді енді ұрпағының қамы үшін жаратқаннан медет сұрап өз қабілетіне ек артпақ расымен де түз тағысы ақ дүлеймен арпалысқан ана мұңлықтың құрсағындағы сәбиін шаранасынан қылғымақшым ау ақ түтектің ішіне әлде жын шайтан кіріп алған ба неге бір уақ толастамайдүнін өшірмейді баланың періштесі ғайда неге көмекке келмейді Жоқ, жоқ құдай бетін ары өзі жазым болса да желдібайдың ұрпағын аман алып қалу керек Жуас болса да құдай қосқан қосағының көзіні шөп салған емес әйтпесе мұның сұлу сымбатына қызығып басшы сымақтардың оңашада талай қылмыңдағандары бар Бірінде бойына тоғытпаған неге екен білмейді бар махабат, бар тағдырын желді байға табыстаған. бар арманы соған бір ұл тауып беру төрінен көрі жақын кәрі енесін бір қуантса қой ғой енесі айтып отырушы желді желдібайды көш жөнекей жел қатты соғып тұрған күні босанғанмын деп омақ шумақ түйелі көштегілер абыр сабыр болып ейтарқа тігі тігіп абысын ажындар аман есен босандырып алған екен бұлардың тұқымына дүниеге келуді желді боранды күнді ғана жазғандай Алқалы топтың алқауы мен шөміш қаққызып өмірге асқан бақыт екен ғой. Ал қазіргі Тым өзің жәрдем ете қайдасың тау құдіреті Содақ екен осыдан бірнеше жылдың алдында тағы да сиырды өрістен қайтарып келе жатқанда көрген тау үңгірі жадына оралды Пәленбай деген батырдың мекендеген үңгірі деп, енесі қайтып айтып отырушы тағыды. Да. Ой жорамалынша осы маңға жоқ болу керек Ол жол сол үңгірді сырттай көргені болмаса қасына таяуға да батын алмаған қасқырдың апаны шығар бәлкім деп ойлаған сол ой жорамалын расқа шығарып желдібай да бұл үңгірдің киелі екенін айтып қасқыр күшікдегенін көзімен көргім деп қорқытқан боранды күні сол үңгір жанын алып қалатындай қиналған сәтте пана болар құтты мешін үйі аңсар арманына айналып отыр ккпд реңдес шағыл өзің пана бола күлкілі болса да қысылғанда таудан жәрдем сұрат. адамның құлағы адасқанның зарын тыңдағысы келмесе де тау тәкаппарлық танытпады тауда көз құлақ болмаса да көлкөсір мейманжай көңілі бар екен осы қонақжайлылығынан ғой талай тау тағыс тұқымдарын көбейтіп күнгей мен теріскейлерін қалқан қылып жүргендер иненің көзіндей саңылау ашылғанда өзінің дәл үңгірге таяу маңда екенін аңдады. жерден желкем тапқандай қуанып аурухананың табалдырығын аттап дәрігер қарамағына ілігетіндей үрейлі үңгірге олабастан бас тоқытты тау құдіреті шақырды ма қайдам Аңғысқа қорған бола алған тау қуысы адамды жатырқасын ба сам жамылмай ғасырлар бойы жел мүжіп үгітілген жауын шайған қуыс кеудесіне ана мұңлықты да сыйғызып алды аман шығу шықпасы жаратушының құзырындағы сет. бастабында білмеген үңгірге еңбектей кірсе де түп жағы кең қанша үрейлі қанша қорқынышты болса да рахат самалы есіп тұр суық пен әбден қалжыраған жүкті анаға солай сезілді ме екен әлде желді бойдан еш шықты екі көзінен қос шықтықиқланғанша бұсты. ауру қарт анасының жалбарына зарланғаны бір жағынан жанна батып барады тобық атаңда тоқтау айтып жүректерін тыншытпақ болған мен түн жармына дейін келмеген жүкті ананы аман деп ойламады тек төр алдындағы екі сәби ғана бұйыққан қалпы аспан айналып жерге түссе де білер емес дүлей жел тез далаға шығып мықты болсаңдар жоғалған адамдарыңды тауып алыңдар дегендей пештің мойнын сабалауды қорасын тапқанмен қоралайтын егелері жоқ сиырлар біз келдік дегендей мөңіреп қояды. әукелерін қасып өлердей жақсы көретін желдібайда қасқыр жегірлер деп сиырмен бірге қатын келмегенге таза шуын тырнадан аладының кебімен отты лебізді іліндіріп кетпек ниетте біреуін қасқыр жесе қамаққа түсерін мүлде ұмытып кеткендей қобалаңдап жүріп отты жылт еткізіп үлгергенінде есік тағы да сықыр етіп ашылды. болып, от түрлеп жатқанды. пештің аузына қарай жел үрлеген күйе бетін күйген табадай қылып күйгенгенді. Есік ашыла бере шар етіп жылаған сәби үні үйдегілерді елең еткізді төлдеулікте кереғапқа салып балалары көтеріп келген қозының маңырауынан ақ еркек ұрғашысын жазбай білетін тобық атаң нәрестенің барқыраған жуантық дауысының ұл бала екенін бірден айырды дүниеде сәби үннен бал сәби үннен әсерлі сәби үннен нәзік дауыс жоқ шығар сірә бәрінен бұрын кәрлік жеңіп тұралмай жатқан ауру қарт кейуана төсегінен домалап түстіаан ғаенқырықілнбибәтм әпірім қолдай көр Бесіктің нөрлесін қарға бет аузы домбығып үсіп кетсе де басына тартқан шытының біріне орап мешпетіне құндақтап шапанның етегіне салып алған нәрестесін енесінен қымсына көтеріп кірген ана үйдің шырайын кіргізіп жіберді Тобыға таң жынды болған тоқтыдай қуанғаннан ұл келді болдыңдар деп секіріп жүр тар үйдің ішінде бықсып жанбай жатқан отта нәрестеден ұялғандай қызыл жалқынданып үйдің ішінің көрігін қыздырды сәби үні долы боранның да үнін өшіргендей пештің мойны да салдырлап ес ақылды шығарған доғарған сәбидің маңдайынан құшырлана иіскеп жатқан апасына момын желдібай еркелей насаттанып үн қатты апау айттым пе сиырдай қатынды кім деп желдібайға жел бітті өзі жасағандай елікті бұл жолы үйдегілер ду жібек жолдасына қойсай дегендей наздана қараған қайсар ана тау табиғаты тылсым мінез танытып дүние есігін әлде болса аша бермеген нәрестесіне мынау өмір үнемі маңдайдан сипай бермейтінін сездіргендей ару күннің өзі қабақ шытқанына қарамастан жаратушы бір алланың құдіретімен қасиетті қара таудан пана тауып сәбиінің кіндігін таспен кесіп боран сәл толастағанда қол аяғын бауырына алып аман есен алып келген еді енесінің емірене жылап айналып толғанған кәрі жүрегі бар қиыншылығын ұмыттырып жіберсе момын күйеуінің мәз болып қос құлағына жете жайылған риясыз күлкісі жан жадыратты пештің түтікшесінен тік шаншыла аспанға будақтаған түтін жымыңдаған жұлдыздарға үйдегілердің қуанышын бөлісуге асығып бара жатқандай шұбатылуда оқыған қуат ахметжан лайк басып пікір жазуды ұмытпаңыздар көп рахмет